Ал Ұлыбританияның біріккен корольдігінде соққан Барбара дүлей дауылы халықты әбігерге салды. Қатты жауған жаңбыр мен күшті жел әсіресе Шотландияны шарпыт. Желдің күштілігі сондай, тұрғындар жарықсыз қалды. Көлік қозғалысы тоқтат, мектептер жабылды. Өңірде қазір қауіптіліктің сары деңгейі жарияланды. Оқиға орнынан тілшіміз Ғалымжан Қараманұлы хабарлайды. Барбара дүлей дауылы шотландиялықтардың рождестволық көңіл-күйінің быт-шытын шығарған сыңайлы. Күн райының қолайсыздығынан әсіресе алыстағы достары мен туысқандарына саяхаттағысы келгендердің жоспары күл талқан болды. Мына кадрлардан қатты желге тап болған ұшақтың жолаушылар өмірін қауіп-қатерге тігіп, қиындықпен қонып жатқанын анық аңғаруға болады. Әуе лайнері тепе-теңдікті сақтай алмай, ұшу алаңында ары-бері теңселіп әлек. Қуанышқа орай оқиға ойдағыдай аяқталды. Ал Льюис аралында орналасқан Сторнове әуежайы тіпті уақытша жабылып қалды. Мұнда екі ұшақ қона алмай келген жеріне қайта оралуға мәжбүр болды. Пойыз бен автобус қозғалысының бұзылуынан көлік қатынасы қиындап кетті. Айта кетейік, бұл күндері темір жолшылардың ереуілінен кейін халық автокөлікпен қатынауға мәжбүр. Сарапшылардың пікірінше, халық мереке күндері басқа күндерге қарағанда екесе көп көлік пайдаланбақ. Ол аздай 20 мыңда үй мен кеңсе жарықсыз қалып, кейін біраз бөлігі жарықпен қайта қамтамасыз етілді. Қазір электр компаниялары күшейтілген кезекшілікпен жұмыс істеп жатыр. Сонымен бірге 8,5 мың бала оқитын 120-дай мектепте оқу процесі тоқтатылды. Кейбір жерлерде қатты жауынның кесірінен су деңгейі көтерілді. Шотландия қоршаған орта агенттігінің мәлімдеуінше осындай 8 дерек тіркелген. Дүлей дауылдан қайтыс болған немесе зардап шеккендер туралы әзірге ақпарат болған жоқ. Қазіргі уақытта метеорологиялық қызмет қауіптіліктің сары деңгейін қызғылт сарыға өзгертті. Өйткені Барбараның ізін Конор дауылы баспақ. Соңғысының алдыңғысына қарағанда алапат емес екендігі де көңілге демеу сыйлағандай. Ғалымжан Қараманұлы, Ұлыбритания, арнайы хабар 24 үшін.